Мемлекет башысы Қасым-Жомарт Тоқаев Қазақстан халқының бірлігі мерекесімен құттықтады. Президент еліміздің берік негізі әрі баға жетпес байлығы бірлік екенін атап өтті. Қазақ жері сан алуан этнос өкілдерінің құтты мекеніне айналған. Барлық азаматтарымыз өткен тарихы, бүгіні мен болашағы бір екенін терең ұғынады. Өткені жұртымыздың құндылықтары да, арман-мұраттары да ортақ. Түптеп келгенде, бәріміз үлкен қара шаңырақтың, бір тұтас қазақ ұлтының перзенттеріміз. Еліміздің өсіп-өркендеуі қолға алған реформалардың тиімді жүзеге асырылуына байланысты. Біз осы іргелі мақсаттарға мызғымас бірліктің арқасында ғана қол жеткіземіз. Халқымыз ырыс салды ынтымақ дейді. Бабаларымыздың бұл өсиеті әділетті Қазақстандағы басты ұстанымның бірі дегелі татулық, теңдік және әділдік қағидаларына негізделген қоғам құратынымызды да айтты. Президент Қазақстан халқына бақ береке және толағай табыс тіледі.